Кеш жарық, қадырлы көрермен, жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Алдымен республика бойынша өткен тәуліктегі коронавирустық инфекцияны жұқтырушылар санын айта кетейік, 742 адамнан асты, оның 52-сі Алматы облысынан. Қазір өңірдегі эпидахуал туралы толығырақ ақпарат беру үшін студиямызға сала маманын шақырып отырмыз. Қадырлы көрермен, қандай да бір сұрақтарыңыз болса, біз тікелей эфирде 20 минут бойы сіздерге қызмет етеміз, сондықтан қоңырау шалыңыздар, хабарларыңыз күтеміз. Студияда Сәкен Жамбылұлы. Сәкен мырза, қош келдіңіз. Жаңа ғана айттық, 742 адамдан коронавирус инфекциясы анықталды соңғы тәулікте, оның 52-сі Алматы облысынан дейді. Қай өңірлерден шықты? Қазіргі таңда негізі Алматы облысы бойынша 7358 жағдай тіркелген. Қазіргі таңда Алматы облысынан алатын болсақ, ең көп жағдайлар Ақсу ауданында, Алакөл ауданында, одан кейін Панфилов ауданында, Талдықорған қаласында, сонымен қатар Қапшағай қаласында сондай тіркелу, коронавирус індетін тіркелуі көбісі тіркеліп жатыр осы аудан мен қалаларында. Қазіргі мынау осы инфекцияны жұқтырып жатқандардың жас ерекшеліктерін айта кетейікші, қандай да бір мөлшері бар ма? Мәселен 30 бен 50-дің арасында деген сияқты салыстырмалы түрде. Бұған дейін енді жас үлкен адамдардың ерте жаңағы ауыратынын, ол кісілерде ауру қатты өтетінін айтып жаттық. 65 жастан асқандарға көшеге шығуға тыйым салдық. Жас ерекшелігі бар ма қандай да бір? Қазіргі таңда енді... Жоқ, жаппай ауырып жатырмыз ба? Жаппай деп айтуға болады. Дегенмен біз шектеулі қойдық қой. Үлкен кісілерге қазір күнделікті айтылып жатыр. 65-тен жоғары кісілеріміз үйде отырсын, кішкене көпшілікке шықпасын, қарама қатынаста болмасын деген. Сонымен байланысты қазір үлкен кісілерімізге кішкене баяндау. Дегенмен осы орта жастағылар азаматтарымызда көп тіркеліп жатыр. Балалардың үлесі қаншалықты бұнда? Қазіргі таңда балаларды Талдықорған қаласы бойынша айтатын болсақ, осы коронавирус басталғалы бері 224 індет тіркелген. Ал осы соңғы екі аптада артқа алатын болсақ, 14 жасқа дейін баламыз осы індетке шалынды. Жай 200 қанша дедіңіз? 224. 224 мұның барлығы балалар? Оның бәрі балалар, 14 жасқа дейінгі балалар. Соңғы тәулікте Талдықорған қаласы бойынша тіркелгендер санын айта аласыз ба? Әрине, қазіргі таңда екі апталығын алатын болсақ, Талдықорған қаласы бойынша екі аптада 124 жағдай тіркелді. Сонымен қатар бір аптада 65 жағдай. Бір апта 65 жағдай, осы кейінгі бір аптада 59 жағдай тіркелді. Бұны енді біз жаңа жасыл аймаққа бөлеміз, сары аймақ, қызыл аймақ деп жатырмыз ғой қазір. Біз қай аймақта тұрмыз? Қазір Алматы облысы негізі жасыл аймақта. Қазақстан Республикасы бойынша жасыл аймақта тұрмыз. Жақсы. Байқасақ облыстың бас санитары Сыдыманов мырзаның соңғы қаулысы шатаспасақ нөмір 33-ші ғой деймін, не? Осыдан бір ай бұрын шыққан екен. Желтоқсанның 7-сі күні. Бір айдан бері жаңа қаулының шықпауы облыстағы жағдайдың тұрақтылығын көрсете ме бізге? Әрине, қазіргі ол әр қаулы шығардың алдында көпшілікпен осы Алматы облысының штабымен келісім арқылы өтеді. Қандай шектеулі қойылады, қандай мекемелер ашылады, кімге рұқсат беріледі. Соның бәрі тиянақталып, соның бәрін есептеліп, сонымен шығарылған қаулы. Қазіргі таңда енді Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігері шыққан 25-ші желтоқсан күні 67-ші қаулысы. Соған байланысты қазір кішкене өзгерістер енгізіліп жатыр. Сонымен қатар қазіргі Алматы облысы бойынша қаулы қазір дайындалу барысында. Енді мынау жаңа өзіңіз айтып тұрсыз, бізде балалардың үлесі де айтарлықтай мәз емес. Осы облыс бойынша, Талдықорған қаласы бойынша 3-90 оқу жылы келесі аптада басталғалы жатыр. Білім және ғылым министрі аралас оқу форматына өтеміз деді, яғни 70% дәстүрлі, 30% қашықтан. Барлық санитарлық, эпидемиологиялық жаңа талаптарды сақтай отырып деді. Осы облыс көлеміндегі қала берді осы Талдықорған қаласының барлық мектептеріне тексеру жүргізілді ме? Олардың талапқа сай ма барлығы? Әрине, қазіргі таңда бізде Инфо Қазақстан деген платформа ашылған. Онлайн режимде әр мекеме болсын, кәсіпкер болсын, сол платформаға бүкіл санитарлық тәртіптерін сақтайым, осындай мекемеде жұмыс істеймін. Соған міндет түрде осы алгоритм дейміз. Қандай сақтау шаралары нақты көрсетіледі. Соны сол платформадан выгрузка жасап, соған сақтайым деген өзінің келісімін береді. Егерде бізде Алматы облысы болсын, Талдықорған қаласы болсын, бізде мобильный топ бар.
сол мобильный топ, егер де сол мекемеден сондай карантин режимін сақтамаған, немесе бір шағым түсетін болса, онда міндет түрде сол мекемеге айыппұл салынады, немесе түсіндірмелік жұмыстар жүргізіледі. Ал мектептерге келетін болсақ, қазіргі таңға дейін бізде 1-ші сынып пен 4-ші сыныпқа дейін жұмыс істеп тұрды ғой. Кезекші сыныптар. 15 адамға дейін бір сыныпта жұмыс істейтін оқушыларымыз. Оған міндетті түрде күнделікті ол жақтың тексерілуден өтеді, күнделікті олармен басқа білім беру басқармасымен күнделікті байланыстамыз. Сондықтан қазір кішкене дамыған неміз ғой. Ұялы телефоным бар, мессенджеріміз бар, сол арқылы міндетті түрде түсіндірме жұмыстар жүргізіліп тұрады. 2090-ның аяғында сол кезекші сыныптардың да оқуы қашықтыққа ауыстырылды осы Талдықорған қаласында. Ол немен байланысты болды? Өйткені бізде оқушылар арасында, одан кейін оқытушылар арасында осында індет көп пайда болып кетті. Дегенмен бір сыныпта қарым-қатынас тығыз болып кеткеніне байланысты осы мектептерге шектеу қойылған болатын. Енді алда күні ертең ғана өтетін Рождество. Өзіңіз білесіз, жаңағы мерекелік шаралардың өтуіне, адамдардың көп шоғырлануының барлығына тыйым салынған. 16-шы желтоқсанға дейін жаңағы мына соңғы қаулыда діни нысандарға және кинотеатрлардың ғимаратының аумағына қарай рұқсат беріледі деп жазылған екен. Бұны түсіндіре кетсеңіз, сосын ертеңгі жаңағы мынау Рождествоны өткізу жағдайы қалай болмақ? Сақтық шаралары қалай жасалынбақ, және ол жерлерге қандай да бір мониторинг топ жұмыс істей ме? Мысалы, осы кинотеатрларды алатын болсақ, оларға рұқсат берілген ғой. Берілгенмен әр отырушын, көрушінің арақашықтығы сақталу керек. Бір 2-3 кресломен арақашық сақталады. Оны бәрі түсіндіріліп, олардың бәрі отыратын орындықтарын бәрін байлап, мүмкіндік болмайтындай қылып, отырғызылмайтындай жақын. Сондай талаптар қойылған. Бағана жаңа айтқандағыдай мобильный топтар оны қадағалайды. Міндетті түрде қазір бұқаралық ақпарат деген жарылайды ғой. Мысалы, видео, фото, бейне бақылауға түсіріп, әлеуметтік желіге шығатын болса, ондайда міндетті түрде барып шара қолданылады. Жақсы, ал енді мынау жаңағы өзіміздің мешіттерде жұма намазынан басқа намаздардың барлығын оқуына рұқсат бар ғой қазір? Рұқсат берілді. Қанша пайыздық толым сыйымдылықпен? 30% рұқсат берілген. Онда енді өзіміз бәріміз мұсылманбыз ғой. Жұма намазға барған кезде өзіңіз білесіз, иық тақалып тұру керек екен. Сондықтан ол жерде мүмкіншілік болмайды ғой, арақашық сақтау. Сондықтан шектеу қойылды. Қалған енді намазға, Аллаға сыйынуға оған рұқсат берілген. Сәкен мырза, жиналмаса болды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып көрейін. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз. Қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме, Айбек Ботан. Бүгін мынау сестің адамынан тағы келіп отыр екен. Сұрақ қоюдан мен де талмаймын. Мен қояйын деген сұрағым, мынау оқушыларға, мектептің балаларына өте обал болды ғой. Қамап тастап, сынген жаңағы мұғалімдерге, ата-аналарға өте қиын болып жатыр. Бұл коронавирус деген бәлен неге қолдан жасап жатыр? Бәрі жасанып түрде жасалып жатыр ғой. Анау Қырғызстанда мысалы жаңа жылды тойлады. Біріне бір жұққан жоқ, бәрі біріне бір жабысып жүр. Сіздер керемет болсаңыздар, анау қарамағыңыздағы бүкіл ана дәрігерлеріңізді автобусқа жіберіңіздер. Көшедегі адамдарға жіберіңіздер, өшіретте тұрғандарға жіберіңіздер. Арақашықтықты сақтасын дейді. Неге өйтіп ақыл айтасыздар? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, қоғамдық көлікте жүру тәртібін айтып жатыр. Тығыздалып барады жұмысқа барлығын. Біз балаларды ғана жаңағы қинап қойдық деп жатыр оқушыларды. Не айтар едіңіз? Жақсы, өте керемет, күрделі сұрақ, халықтың аузында жүрген сұрақ. Дегенмен жауап берейін. Мысалы, сіздің айтқаныңыз көршілес мемлекет Қырғызстанда жаңа жыл тойлады дейді. Ол жаңа жыл тойлағанына қазір 6 күн өтті. Инкубационный период бізде 14 күн. Оларда әлі мүмкін Құдай сақтап ауырмас, енді ауырмасын тілейміз. Қауіптілік жоғары бірақ. Бірақтан қауіпті өте жоғары. Біз неге мысалы қазіргі таңда Алматы облысы бойынша, Талдықорған қаласы бойынша мектептерді 3-91 қаңтардан бастап ашылады ғой. Соған қазіргі таңда Алматы облысының штабында өте күрделі соған талқылап жатыр.
ашылама, немесе тағыда кішкене шектеулі қоямыз ба деген. Үйткені қандай қауіп, жаңа жылда бізде көп жүріс-тұрысымыз көп болды. Көбісі тойлады, көбісі бір-бірінің үйіне барды, қарым-қатынас өте күрделі жоғары болып кетті. Сондықтан бізге қазіргі таңда осы инкубационный период 14 күнде шыдап, осы 14 күнде мониторировать етіп, қайда болды, осы қазіргі таңға шығып атқан індеттің бізде әр науқаспен эпидемиологтарымыз зерттеу жүргізеді. Қайда болды, кіммен қарым-қатынаста болған, сол қарым-қатынаста болған кісілердің бәрін біз зерттеуге алып мониторировать етеміз. Сондай байланыста көпшілік пайда болады. Соның себебінен бізде көп осы індеттің жоғарылауы мүмкін, қауіпі өте жоғары. Сондықтан оған сіздің айтқандай көршілес мемлекеттің тойлағанына сондай жауабым болады. Келесі осы қоғамдық көлікке байланысты бұл күнделікті штабта да айтылатын мәселе, өйткені көпшілікте таңертен немен әпшесін транспорт қоғамдық көлікпен жұмысқа барады, одан кейін кешке қайтады. Сондықтан біз негізі Алматы облысының бас санитарлық дәрігері қаулысында нақты көрсетілген. Оны енді әрине сұрағыңызға рахмет, оны қазір қадағалауға аламыз. Дегенмен бас санитарлық дәрігер Ерғали Жақсыбек Сыдыманов арақашықтықтарын автокөліктердің жүру уақыты арақашықтығын қысқартқан 5 минутқа. Мысалы, арақашықтығы 10-15 минут болатын болса, оны 5 минутқа қысқартты. Таңғы сағат 8-ден таңғы 10-ға дейін. Кешкі сағат 5-тен кешкі сағат 8-ге дейін. Онымен қатар қазіргі автокөліктің уақытысын 10-ға дейін созған, кешкі 22:00-ге дейін. Сондай өзгерістер енгізіп, оның бәрі куәгерміз ғой, көріп жүрміз. Оны қазір сұраққа айтқаннан кейін ертең күні ол сұрақты көтеруге мәжбүр боламыз. Жақсы, түсінікті. Енді мынау өткен айларда бірнеше жаңағы аудандарда санитарлық бекеттер қойылған еді. Олар әлі де жұмысын жасап тұр ма? Бұл санитарлық бекеттер тосқауыл бекетке айналып кеткендер бар ма арасында? Қазіргі таңда Алматы облысы бойынша Панфилов ауданында бекет қойылған. Ол Талдықорғаннан Панфилов ауданына барытқан бағытта, сонымен қатар Алматы мен Панфиловтың шекарасында. Өйткені қазіргі таңда өте күрделі, өздеріңіз білесіздер, Панфилов ауданы шекаралас жерде орналасқан, сонымен қатар ол жақта көп миграция болып кетті. Сәкен мырза, осы жерден сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр, себебі хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз көрермен. Саламатсыз ба? Кеш жарық. Сауалыңызды қоя беріңіз. Айтайын дегенім, мына қоғамдық автокөліктерде жаңағыдай отырған мына автокөлік жүргізушілер телемаска тақпайды. Тіпті мен автобустармен келе жүремін, сол кезде байқаймын, мүлдем кейде қарайып қолымды жаңағы мен тексере жатайын деп та жаңағыдай ол мүлдем жоқ. Мен сондайға өзім куә болып жүрмін. Сол қалайша солай. Талдықорған қаласынан хабарласып тұрсыз ба? Иә, Талдықорған қаласынан 8-18 автобустарға отырамын да автокөлікке. Бірақ соларда қол жаңағыдай тезекше жасайтын құралдар жоқ, мүлдем жоқ деуге болады. Мен өзімді жан жағыма қарап іздеймін арасында. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, 8 және 10 деді ғой, деймін, қателеспесем. Иә, 8. Сол бағытта жүретін жаңа қоғамдық көліктерде ешқандай сақтық шарасы жасалынбаған. Ешқандай жаңағы залалсыздандыратын зат қойылмаған дейді. Негізі міндеттелген бе қойылу, залалсыздандыру, жаңағы антисептик дейміз, жаңағы жүргізушінің бетпердемен отыруы көліктің, және көлікке кіріп шыққан жолаушылардың барлығының бетпердесі болуын қадағалау. Міндетті түрде біріншіден автокөлікте жүргізушісі бетперде болу қажет, міндетті түрде. Сонымен қатар көлікте тұтынушы халқымыз міндетті түрде бетперде болады. Сонымен қатар бағанағы айтқан сұрағына антисептик деді ғой, қолды залалсыздандыру автобуста ол жеке жүргізушінде болу керек, ал бұл көпшілікке ол енді өздерінің құзыретінде. Жолаушыларға қойылмайды? Иә, ол негізі көлік салонына. Осы қоғамдық автокөлік таңертен шыққан кезде залалсыздандырылады. Сонымен қатар екінші бағыттың аяғы болады, конечный, сонда да залалсыздандырады. Сондықтан оған көпшілікке қойылға ол жүргізушінің өзінің нелерінде, құзыретінде. Ал енді оған нақты талап жоқ, өйткені біз талап қойылғаны
әр рейстің басында және аяғында залалсыздандыру жұмыстарын жүргізу қажет. Дегенмен ондай жүргізушінің санитарлық режим талаптарын бұзғанына куәгер болсаңыз, сол мәнде 102 полиция қызметкерлеріне хабарлап, баяндап, сол автобустың номерін және маршрутын айтсаңыз, онда міндет түрде полиция қызметкерлері оған әкімшілік шара қолданылады. Жаңа сөзіңізді бөліп жібердік, мынау жаңа бекетке байланысты Панфилов ауданына жалғастыра берсеңіз. Панфилов ауданына шектеулі қойған себеп, өйткені күнделікті ол жақта осы коронавирус індетінің жоғарылауы байқалды. Сондықтан осы Алматы облысының штабымен сондай келісім шығарылып, сондай шектеулі қойылған. Қазіргі таңда 14 күн ішінде байқалады. Сондықтан содан кейін арғарай уже шешім шығады. Бұл тосқауыл бекет қой, санитарлық емес. Тосқауыл бекет. Жақсы. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш, көрермен. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен Талдықорған қаласынан хабарласып тұрмын. Мына сіздердің хабарларыңызды көріп, мына мен өзі анда-санда базарға барамын. Мына базардағы халықтың өзі жүріп тұрғанын өзіне сіздер қалай қарайсыздар? Ығы-жығы халық. Ешкім оны қарап жатқан жоқ, маскы да жоқ ешкімде, қалай болса солай. Ана жаңа айтып жатсыздар, арақашықты сақтау керек, мына індетке байланысты деп. А базардағы жағдайды көріп тұрасыздар ма сіздер, не болып жатқан, қалай екен? Аурудың таратуы ошағы сол жер емес пе негізі? Ана жүріп тұрған елге қарағанда, қалай тарамайды ана жерде ауру дегеніңіз? Жақсы, рахмет, көрермен, сауалыңызға. Иә, енді мәселен, көрерменізбен де келісетін шығарсыз. Еуропа елдері дәл қазір өте қиын жағдайда тұр. Ол кісілерде шарықтау шегі болып жатыр қазір ол елдерде. Еліміздің бас санитары Алексей Цой мырза, біз жасыл аймаққа өттік деп ауыз жер жимастан батыс өңірі, Атырау өңірі қызыл аймаққа еніп кетті деген сияқты. Енді жаңа міне айтып жатыр, базарлардың барлығында ығы-жығы адам, бетперде киіп жүрген ешқайсысы жоқ, арақашықтық деген ол жерде сақталмайды деп. Қалай ойлайсыз, біз осы шектеу шараларын ертерек босаңыстып арқаны кеңге салып жіберген жоқпыз ба? Жоқ, қазіргі таңда Алматы облысы бойынша ешқандай босанту шектілері жоқ. Дегенмен базарда, ол далада, таза ауада. Дегенмен ол шешім емес, таза ауада арақашық сақтау деген. Енді базарда арақашықты сақтау деген мүмкін емес қой. Мүмкін емес. Ашық ауада дейсіз. Иә, ол әр адамның өзінің негізі сана сезімінде болу керек деп есептеймін. Өйткені оны көптеген халықтың, әрине бізден түсіндірмелі жұмыс жүргізіледі, мобильный топ түсіндірмелі жұмыс жүргізіледі. Міндет түрде сол базардың басшысымен, әкімшіліктерімен түсініктіру жұмыстарын жүргіземіз. Анау громкоговоритель деген бар ғой базардағы. Сонымен де әрқашан, әр уақыт сайын өздерінің айтылып атады, арақашық сақтаңыздар, бетперделеріңіз киіңіздер. Енді дегенмен ол уже әр адам сана сезімде болу керек деп есептеймін. Әр адам өзінің денсаулығына қауіп төндіру керек қой. Мобильдік топтар күн сайын шыға ма, рейдке жоқ па? Аптасына бір екі рет шығу қалай? Жұмыс кестесі қалай? Айта кетіңізші. Мысалы, Алматы, Талдықорған қаласын алатын болсақ, 4 мобильный топ бар. 4 мобильный топ, олар өздері бөлінген. Мысалы, әр районға бөлінген. Олар күнделікті шығады. Егер де бір шағым түсіп жатқан жағдайда баруы мүмкін, немесе өздері уақытсыз белгіленген, ол жергілікті әкімшіліктің құзыретінде қызметкерлері, сол қызметкерлері шығып тексеру жұмыстарын жүргізеді. Сәкен мырза, енді осы жерде бір заңды сұрақ туады. Өзіңіз қалалық санитардың орынбасары қызметіндесіз қазір. Өзіңіз соңғы рет сол базарға қашан бардыңыз және халықты көрдіңіз бе, солай бетпердесіз жүрген? Әрине көріп, оны өз көрген кезде өзіміз сол салада жүргеннен кейін өзіміз ескерту жасаймыз. Өз басым ескерту жасаймын. Бетпердеңіз кейін, бірақтан көпшілік түсіне береді, түсінбейтіні де бар. Көбісі жаға алып ерексіп кететін халқымыз да бар. Мобильный топ тұрмақ, полиция қызметкерлерімен ұрысып төбелесуге байым халқымыз бар. Сондықтан оны өте қауіппен, түсіндірмелі жұмыс өте деликатны дейміз. Оны әр адамның өзінің ойын, пікірін түсіне біліп түсіндіреміз. Сондықтан жаңа айтқандай, әр адамның өз-өзін денсаулығына. Қазір көшеде бетпердесіз жүрген азаматтарға қанша айыппұл салынады? Қазіргі 30
МРПС салынады. 30 айлықты есептік көрсеткіш. 30 айлықты есептік көрсеткіш. Жақсы, бізге берілген уақыттыңда аяқталып қалғанын ескертіп жатыр. Осы орайда сізбен бізді тамашылап отырған көрермендерімізге айтарыңыз болса, мархабат. Айтарым, барлықтарыңызға сабырлық тілеймін, түсініспеушілікпен қарауларыңыз сұраймыз. Өйткені қазіргі осы індеттен жеңіп шығу тек қана өзіміздің қолымызда. Әркім өзіміз жауапты болып, өзіміздің бала-шағамызға қазірден бастап үйретіп, санитар талаптарын сақтауға шақыруды. Соған шақырамыз. Деніміз сау, басымыз аман болсын. Уақыт бөліп келгеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге береке берсін. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тамам. Мен сіздермен келесі хабарға дейін қоштасамын. Жақыныңызға жанашыр болыңыз. Келесі кездескенше.